Аха, біздің ішімізде не бар деп күтіп тұрсың ғой, иә? Иә, давай Ей, көрейік. Бізді неге төменге қойып қойғансың? Аналар неғып жоғарыда тұр? Ах, енді дәрежелеріңе қарасаңдаршы. Не бопты дәрежемізге? Барлығымыз бір заводтан шықтық қой. Жандарым, неге ұрысып кетесіңдер? Давайте одан да оқырмандарыма іштерінде не бар екенін көрсетейін да. Бірінші коробканы ашып, сіздерге көрсетіп жатырмын. Сендер білесіңдер ма, мен сыйлыққа жүретінімді? Мен подарка болып келемін ғой. Одан бөлек бетке қолданатын витамин, сыворотка, мына жерде духи, одеколон, тональный, тушь, барлығын алдырған болатынмын. Ал келесі коробкада даже өзім білмеймін не бар екенін. Давайте бірге ашып көрейік. Мына жерде де тоже подарка, бұл қол набор. Одан бөлек, қараңыздаршы, ішінде помада, дневной крем, әжімге қарсы маска, осындай күшті косметичка келген ғой маған. Иә, если что, біз де подарка болып келгенбіз. Е, мен арқамда келіп тұрсың ғой сен. Иә, осы екі помадаға заказ беріп, маған осындай күшті косметичка келді ғой. Қыздар, қараңыздаршы мына помадаларды, новинка шыққан осындай блестящий помадалар, өте күшті. Ал келесі екі коробка қалды, бәріміз бірге ашып көрейік. Мына жерде ашып жатырмын. Ең бірінші осындай накладной болады ішінде. Мына жерде тағы подарка, осындай қол набор. Мына жерде тональный, City Escape мужской одеколондар, мынау Белара женский, City Escape женский, Домайн мужской одеколон и жазға өте күшті салқын бамбук, мынау жаңадан шыққан духилар. Қызықтың барлығы енді басталады. Өте үлкен коробка ғой мынау. Қыздар, қараңыздар, бірге ашып көрейік. Даже мен өзім білген жоқпын ішінде не бар екенін. Осындай күшті сумка салып жіберген ғой маған, Мереке деген логотипі бар. Осындай өте әдемі сумка, іші прям кең, енді күшті болып тұр. Бұны өзімнің мамама подаркаға беремін дедім. Ал мына жерде қол набор тоже подарка болып келген. Ал мынаның ішінде полный уходовый. Е, сен өзі уход жасайсың ба? Бізді алып, бетіңді күшті қылып алмайсың ба? Бізге ең керегі уход қой, қыздар. Осындай бір коробка уход алдырдым. Беттеріңізді күтіңіздер. Дақ түскен болса, осы наборды алып пайдаланыңыздар. Мен сіздердің кожаларыңызға қарай таңдап беретін боламын. Давайте енді беттеріңнің кожасына қарап таңдап алыңдар осы жерден.